Сәлем, достар, төрт бұрыш бастар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен бүгін Қыран KZ арнасы. Бүгінгі видеода біз мынандай мына голубойский бір нәрселерді ашып жатыр. Бүгін біз паркур ойнайтын боламыз. Мына жерде неше түрлі жазулар тұр. Мына жақта менің аталы шешенің мына жақта менің аталарымның аттары тұр. Соғысқа қатысқан аталарымыздың аттары. Осыларға арнайы бір минут дей ма, не дейтін еді, бір минутқа тыныштық жариялаймын. Әке шешем үйлен дейді ма? Сігіп отырсаң да. Так, достар, мынау менің видеома көтеніме жағаласып жатыр. Ал ендеше паркур ма, паркурды бастаймыз. Roblox дейтін ойын, бұл ойынды білмесеңдер. Ал бастайық. Ал Roblox, мына жерден секіріп сікті ғой мынау. Так, мына жерден секіріп өтеміз. Мына қасында мынау маған ғашық болып қалған ау деймін, походу. Ебать, артымнан қалмайды. Бұдан тез тез озып кету керек. Қыз қуып отыр ғой, қазақша ойын. Және де бұл жерде секіріп секіріп паркурлатып. Паркур деген ойынды сіздер жақсы көресіздер ма? Жақсы көрсеңіздер, комментарийға жазып отырыңыздар. Ана жігітім, жігітім деппін ғой, жігіт артынан уже жеңілтек қыздар ұқсап жігітім деп уже вообще келіп жатыр екен ғой мынау жігіт. Так, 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 мына жерге келдік, стрелкаға секіреміз. Примерно мына жақтардан секіріп өту керек. Да, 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 болды, нормально, нормально, нормально. Мына жерден төрт бұрышты бір бәлелер, бүкіл нәрселер төрт бұрышты нәрселер екен мына жерде дейтін. Мен бұл ойынды бірінші рет ойнап көріп жатырмын. Бұл ойынды ойнамас, ей, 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 ойнамасаңдар, комментарийға жазып кетіңдер. Ана жерде бір қыз өзімен өзі жүгіріп жүр, достар. Так, осылай осылай паркурларды өте береміз. Мына жақта мынау көтіме кіріп кетсе, бля, пиздец болады ғой менің жағдайым. Мынау көті. Мына жерден парашютпен секіріп қонуға болмайды. Анау маған точно ғашық болып қалған тұрсам жайлап. Өте қиын екен, иә, байқасаңыздар, өте қиын. Негізінде шахмат ойнаймыз. Так, мен шахмат болса, мен, ой, блядь, шахмат ойнап үлгеріп пе еді ғой мыналар, мен бір сігіл. Так, мына жерде пианино, а, пианино екен, достар. Ана менің жолымды жауып тастап жатыр. Че то мен бассам, өліп қаламын ба сонда? Секіреміз. Так, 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 мына жерден мінеміз. Мына жерде не істейді? О, сат, фуй, блядь, көтің сасып жатыр, кетші нахуй. Көті сасып жатыр ғой мына Бауш Биджи дейтін бала. Танымаймын, иә, танымаймын, достар, бұларды. Так, так, мынандай, походу, чекпоинт мынау көк деген. Мен секіріп көтім қиналып жатса, мына үшін жүріп өтіп жатыр. Мынандай шариктер, шар шеккенде менің аудиториям 18 плюс емес екен. Так, мына жерден секіріп өтеміз. Мына жақта бізді охраннигім күтіп алады. Че там, машинаны кілт, 2015 кеттік. Лазер, лазерде, лазерден секірдік, секірдік, тағы да өтеміз. Көтімізді күйдіріп алмайық, өзі әрең берілген көт. Ақша істеу керек бұл көтпен біраз әлі. 10 000 теңге клиентке, если че, 10 000 теңге. Так, мына жаққа қарай өтеміз. Өте қиын екен. Мына жерде сары, қызыл, барлығы бар екен. Так, бұл жерде есіктер, есіктен оңға, солға. Есіктер ешқандай опасный емес па әйтеуір? Мына жігіт бәле болғаншы. Мына кореянка жігіттерге ұқсайды екен. Кучемпион Чимин тағы не дейді, сондайларға ұқсайды екен. Мен өте сұлу екенімді, мен бетімнің көктігіне қарап, көкбет қатын екенімді біледі айдым бұл, походу. Паркурды оңға, солға, оңға, солға. Өте қызық ойын екен негізі. Былайша айтқанда, мен прямой өтпеймін. Ах, ай, менің идеям осы болған негізі. Мен дәл өйстіп өтемін деген едім, ана бала бүкіл идеямды құртты. Сол үшін мен тіке өтетін болдым. Неғып тұр анау? Пиу. Алло, бері кел. Не болды, екі әріп па сонша жете алмай жүргенің? Екі әріп па? Екі еш сүйсейін деп жатқан адам ұқсап арманың екі әріп па? Екі әріп әкесіне ауыл. 10 000 теңгең болса, кел, болмаса, до свидания. Давай, короче, скилл тест аяқтауымыз керек біз. Тез тез, тез тез бұл баланы жеткізбеуіміз керек, өйткені мен ұстатуға желанием жоқ. Мен ұстатпаймын по любому. Түбінде, если жетсе, базар жоқ, ұстатамын енді, бірақ по любому жеткізбеу керек. Ұстатуға желание жоқ өйткені. Мына жерден секіреміз біз, тоқтамаймыз, бір тоқтамай кәдімгі, достар, тоқтамай жүгіріп. Сондай челлендж, аяқ асты сондай челлендж ұйымдастырдым мен. Тоқтамай чекпоинтқа жете аламыз ба, ойынды ала аламыз ба? Бір рет болсын тоқтамай. Мына джойстиктен қолымды жібермеймін. Ал кеттік, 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 газу. Шешенің амы. Достар, ал біз Тюрьмадан қашамыз. Түрмеде мына қабақ полицейскийден қашатын боламыз. Мынау бауыш бичи, мынау бәле болғанша тағы қасымнан пайда болды ғой мынау. Че-то точно мен артынан қалмай жүр. Мына жерде Тұралбеков дейді, қазақ екен. Керим Рамечки, бауыш бичи, білмеймін, қазақ па, қазақ емес па. Ал ендеше, достар, біз бастайық. Ал мен көк мындай тюремщик болып жүрмін мына жерде, көкбет қатын. Ал дауысын сәл шығарып қояйын. Ал басталды. Мына жерден өтеміз. Так, мына жерден не істеу керек? А, так, ашу керек екен. Тез, тез жүгіреміз, жүгіреміз, тез, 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 тез өтіп тастайық бұл паркурды. Мына жерден секіреміз. Опа, опа, опа. Так, төбеден, төбеден төбеге. Мына жерде не істейміз? Басамыз тоже. О, жолдар ашылды. Так, секіреміз, секіреміз. Барынша қатты секіру керек кнопканы. Полицейский, ол полицейский деген қарны а, жоқ, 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 келіп жатқан жоқ екен. Сәл ана жаққа кетіп қалсын, сосын бастаймыз. Так, че-то опасный жерде жүр мынау, болмайды пока что. Так, енді осы кезде тез тез жүгіріп кету керек. Байқап қойды, байқап қойды, достар, байқап қойды. Жүгір, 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 жетіп қалады анау маған қазір. Так, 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 қабақ, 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 жетіп алмашы, жетіп алмашы, тура артымда келе жатыр. Достар, мен өттім, өттім, қабақты артта қалдырдық. Так, жігітім, құтқар, құтқарсаң, көтімді ұстатамын, құтқарсаң, көтімді ұстатамын. Ух, не ойнап айтамын, ұстатпаймыз біз, әрине, ондай жеңілтек қыздардың қатарына кірмей. Қалжан, а бізге ана кнопканы басу керек. Енді түсіндім, енді түсіндім. Так, бізге ана кнопканы резко басып, мына лестница арқылы сипакция болып кету керек, походу. Да, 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 енді түсіндім, достар. Түсеміз де, мына кнопканы бас, басылсай, блядь, басылды ма, білмеймін, хуй пойми. Қаш, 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 қаш! Мына қабақ тағы да келе жатыр. Артыма қарауға желание жоқ вообще. Мына жерден келеміз де, опа, секірдім, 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 достар. Так, бұл жерден асықпаймыз енді, біздің артымыздан ешкім қуалап бара жатқан жоқ. Опа, өттік енді. Или тамыр саған да жіберейін. Опа, басылды. Қаш, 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 қаш! Қабақ, бәсе, мен жаңа бір ключпен басып жатыр екенмін. Ключпен бассаң, если сен ключпен бассаң, ол не қылмай қалады екен. Бауыш деген түсіп кетті жерге. Біз жеттік, қабақты жолда қалдырдық. Че там, қабақты жолда қалдырдық. Сосын, а, мыналарды жөндеуіміз керек біз, солай ма? А, жердің астын қазып, қазып, жердің астына түседі екенбіз. Все, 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 достар, енді түсіндік. Так, мынандай бір шақ, тозақ. Так, секіріп өтеміз мынандай лавалардың арасымен. Қарай бір, бисмиллах, мынау опасный екен. Тез, тез жүгіру, тез, тез жүгіру керек. Ал, ал, кел, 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 келе ғой, келе ғой, келе ғой. Опа, өтіп кеттік. Енді біз ана бұрышқа дейін жетіп үлгеруіміз керек. Үлгереміз ба? Бисмиллах. Так, мына жерге келіп алдық. Енді біз, походу, сатымен шығып кетеміз ба? Жоқ, артқа шегінерге жол жоқ. Енді бұл жерде біз не істейміз? Қаш, әйтеуір өміріміз қашумен өтетін болды. Мына жақ дейді. О,